Қайырлы күн, қазақ елі! Сіздермен бірге омбы сыныптар әулеті. Еліміздің тұтастығын нық ұстау үшін ата-бабаларымыздың қайтпас қайсарлықтарын, өшпес рухтарын үлгі ете отырып, біз елімізді болашақта тамыры тереңге жайылған, жан-жақты дамыған, тәрбие мен білімнің шыңында жетілген, елі мен жеріне сүйіспеншілікпен қарайтын саналы қоғам ретінде көреміз. Біз өміріміздегі ең жақын адамдарымыз, отбасымызбен бірге еліміздің өркендеуі, елімізге берер үлесіміз, ол біздің үлкен қуанышымыз деп білеміз. Ардақты әкеміз еліміздің өркендеуі үшін керемет ғимараттар, әсем үйлер тұрғызып, қоғам құндылығы, халқымыздың өмір сүруіне қажетті сауда орындары, мейрамханалар салып, өз үлесін қосып жүр. Халқымыздың пайдасына жаратып қуануы, әкеміздің мерейін өсіріп, бір марқайтады. Аяулы анамыз асқан сабырлық пен ыстық мейірімділіктің, көңілге жайлы күлкісімен, жанға жайлы сөздерімен үлгі тұтарлық жан. Асқар Таудай әкеміздің ел үшін, біз үшін жұмыс істеп келген сәтінде әсем сөздерімен, ыстық ықыласымен, дәмді тағамдарымен көңілін тауып шаршауын басады. Бұрынғы апа-әжелеріміздің үзігі, қазақилық қанына сіңген ибалы инабатты аяулы анамызбен мақтанамыз. Аллаға сансыз шүкірлік пен әкеміз бен анамыздың керемет сыйластықтарын көріп өсудеміз. Тәтемде еліне қосқан үлесі ретінде әр қашан даму үстінде. Қазіргі таңда жоғарғы оқу орнында оқып, білім алып жатыр. Еліміздің бізге берген керемет мүмкіндіктерін пайдаланып, түрлі жарыстарға, тегін жолдамаларға, ғылыми сайыстарға қатысу үстінде. Мен осы ардақтыларына үлгі аламын. Мен үшін жеңімпаз осы кісілер. Әкем Асқар Тау, анам аяулы жан, тәтем алтыннан да қымбаттым. Мен елім үшін осы бастан ойланып, ең бірінші тәрбием мен білімімді жетілдіріп алып жатырмын. Әр қашан жеңіске ұмтылып, жан-жақты өнерімді көрсетіп, елімнің өсуіне, көркеюіне үлес қоссам, бұл менің де қуанышым. Бауырларымды мен де тәрбиелеудемін. Өзім емес, елім мақтанатындай адам болу, бұл біз үшін бір ғанибет. Отбасы қоғамның дамуына, еліміздің өркендеуіне үлес қосудағы біріккен күш. Тәрбие талбесіктен басталады. Ұлттық құндылықтарымызды дәріптеп, ыстық жанұямызбен болашақтың Қазақстанын бірге құрамыз.